рудной қаласында түнде құбыр жарылып жеке сектордағы жүз үй жылусыз қалды апат сағат екілер шамасында болған коммуналдық қызметкерлер ақауды жөндеп сегіз отызда жылу берілді бірақтанға таңғы алты шамасында екінші рет қаланың басқа бөлігіндегі құбырдан ақау шықты салдарынан жиырма жеті үй жылудан ажыратылды арада алты сағат өткенде апат жойылып жылу беріле бастады осылайша қыс басталмай жатып шағын шаһардың тұрғындары әбігерге түсіп жатыр соңғы екі жылда 16 алты миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп 40 шақырымға жуқы желі жаңартылған ақау желінің әлі жөнделіп үлгермеген ескі бөліктерінен шығып жатырды дейді жауапты мамандар ал екі күн бұрын амангелді ауданында жылу қазандығы жарылып бір адам зардап шеккен айтқан едік Санавиациямен мен облыстық ауруханаға жеткізілген 55 жастағы ер адам бүгін жан тапсырды